16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі телекөрермендер. Жалпы біз өз бағдарламамызда сот жүйесінің қызметі туралы барынша ашық жариялы түрде айтып отырамыз. Бүгін біз бағдарламамызда сот хатшысы болу абыройлы міндет деген тақырыпты әңгіме өрбітпекпіз. Бағдарлама қонақтары сот саласында біраз жылдан бері жұмыс жасап жүрген өзіміздің шәкірттеріміз, хатшыларымыз. Бүгін осы сот жүйесінің жұмысындығын, ауырлығы мен қиындығын, қызықтылығын осы өз шәкірттеріміздің аузынан естігіміз келіп отыр. Мұнайлы аудандық сотының кеңсе меңгерушісі Қазиев Ерсін Айтбайұлы және Маңғыстау облыстық сотының бас маманы сот хатшысы Нұрболат Роза Нұрболатқызы. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Енді Роза Нұрболатқызы, сұрақты өзіңізден бастасақ, енді өзіміздің бірге қасымызда қызмет етіп отырғандықтан біз білеміз. Жалпы біздің салада жүрген адамдардың барлығы түпкілікті ойы судья болу шығар деп ойлаймын мен енді. Адам баласы жалпы өмірде екі нәрседен қателеспеуі керек. Ол бірінші мамандық таңдауда және де өзінің жаңағы жар таңдауында деп жатады. Жалпы сот жүйесіне келу тарихыңыз қалай? Салаға деген қызығушылығыңыз неден басталды? Сол туралы айтып өтсеңіз. Иә, дұрыс айтасыз. Мамандық таңдауда адам өмірінде алатын орны ерекше. Кішкентайымнан сот қызметіне қызығып өстім. Детектив шығармаларды көп оқыдым. Мысалы, оның үстіне осы мамандыққа келуіме ата-анамның да үлесі зор. 2007 жылы Орал қаласындағы Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетін тәмамдап, дипломды қолыма алып, киелі Маңғыстау жеріне келіп, Маңғыстау облыс сотына жұмысқа орналастым. Хатшылық қызметтің қызығы мен шыжығын әбден көрдім десем де болады, шыңдалдым десем де болады. Содан бері мен арада 15 жыл деген зыр өте шығыпты. 15 жыл сіз хатшылық қызметте отырсыз. Иә, өте шығыпты. Дұрыс, енді мен өзім куәмін. Тұлымшаңыз желбіреп, осы біз облыс сотқа келгенде жүгіріп жүретінсіз. Енді қазіргі кезде өзіңізде бала шаға асырап, саналы ұрпақ өрбітіп отырсыз қазіргі таңда. Сондықтан бұл мамандыққа келген адамдар да бұл 15 жыл осы хатшы болып жасауда ол аз жұмыс емес деп ойлаймын. Себебі хатшының жұмысының ауырлығы туралы енді біз Ерсін Айтбайұлынан сұрасақ, жалпы Ерсін Айтбайұлы да өзінің қызметін хатшылықтан бастады, оны өзім де білем. Сот отырысы хатшысының негізгі міндеттері туралы айтып өтсеңіз. Жалпы менің білетінім, енді өздеріңіз күнделікті бізге де судьяларға айтып жатырсыздар да, тараптарға осындай сот мәжілісі болады деп сіздер хабарлама жібересіздер. Тараптар бір істі сіздер қарайтындай сіздерге дүрсе қоя береді кейде. Кейбір мәселелер бойынша. Соның бәрін тараптарға асықпай түсіндіріп, судьяға оны жеткізіп, мен ойлаймын, сот хатшысы дегенде ең алдымен бұл тараптар мен судьяның арасындағы көпір, алтын көпір. Бұл көпір алтын болса, бұл көпір жақсы болса, істе жақсы аяқталып, тараптар жағынан да шағымдар аз болады судьяның әрекетіне. Ал егер ол алтын көпір болмай, бір өзінің жұмысына әрең келіп, зорға келіп, әйтеуір осы жұмыстан бір басқа жұмысқа ақыр құтылармын деген ниетпен келген адам болса, онда судьяның да іс-әрекеті, судья қанша білгір маман болса да, судьяның әрекетіне де арыз көп болады, шағым көп болады. Сондықтан Ерсін Айтбайұлы, сот отырысы хатшысының негізгі міндеттері туралы айтып өтсеңіз. Сот отырысының жалпы хатшысының міндеттері ол іске қатысушы азаматтарды сот отырысы жөнінде уақытылы хабарлау, әрине судьяның шығарған ұйғарымына сәйкес тиісті тұлғаларды хабарлау. Енді қазіргі таңда еліміздегі әсіресе осы сот жүйесіне өте басымдық беріп отыр. Оны тараптарды хабарлауда сот жүйесінде түрліше технологиялар арқылы шақыртамыз, хабарлаймыз. Мысалға соңғы кездері ұялы телефон арқылы хабарлама
телефон соғып тайтуға болады, немесе бағдарлама арқылы SMS хабарлама жіберсек те болады. Бұл дегеніміз сот хатшыларының жұмысын жеңілдетті деуге болады. Бұл 21-ші ғасырдағы, әсіресе осы сот жүйесіндегі ең үлкен жетістіктерін бірі деп айтуымызға болады. Телефон арқылы. Қазір кез келген азаматта телефон, ұялы телефоны бар. Сондықтан сот отырысының болатын күні тиісті түрде уақытылы хабарланып отырады. Бұл ең басты мәселе деп ойлаймын. Себебі адам өзінің тағдырын сотқа шешу үшін жүгінгендіктен ол өзіне қатысты сот отырысының болатын орнын және нақты білуі ол өте маңызды. Бұрындары еститін біз әрине сот отырысының болатын тиісті түрде хабарланбай қалатын дейтін жағдайлар көптеп болатын. Ал қазіргі таңда осы соңғы жылдар ондай мәселе жоқ деп ойлаймын. Әрі сотқа келіп жүгініп жатқан адамдарда да ондай сұрақтар туындамайды. Ол тараптарға да жауапкершілік қой, себебі тараптар жауапкер де талап қоюшы да өзінің жаңағы ұялы телефонының немесе электронды пошталарының дерекшелерін нақты анық көрсету керек. Иә. Оларда адал қарау керек өз міндеттеріне. Солай емес пе? Бұл жерде осы жерде түсіндіріп өтетін өзім жалпы кеңсе қазіргі таңда тікелей кеңсенің жұмысына қатысты болғасын. Тараптарда сот арыздарын бергенде міндетті түрде өздерінің нақты адрестерін, телефон номерлерін, ЖСН-дерін дейді ғой, тиісті түрде дұрыс толтырған дұрыс. Бұл өте маңызды. Себебі қазір сот жүйесінде қолданылатын мысалға сот кабинеті дейтін сервистер бар. Бұл сот кабинеті сервистерін көбіне енді заңгерлер қолданады. Бұл өте тиімді бағдарлама және жүйе деп айтуға болады. Себебі кез келген істі кейінге қалдырсақ та тағайындасақ та осы бағдарламада қолданатын юристтер дейміз ғой, заңгерлер олар біліп отыра алады. Себебі автоматты түрде сот кабинеті бар заңгерлерге ол көрініп тұрады. Іске кіріп танысуға кез келген материалды осы іске қатысты, өздеріне қатысты, өзінің қорғап жатқан тұлғаларға қатысты ақпаратты көре алады. Сондықтан осы жерде де баса айтқым келеді, сот жүйесінде сот кабинеті дейтін бағдарламаның сервис бар. Ол сервиске кез келген адам кіріп көре алады тараптар. Енді жалпы қазір жаңашылдықтарды міне біз ақпараттық технологиялар дамыған заманда өмір сүріп жатырық. Біздің жалпы Қазақстан IT жолына біз қадам бастық. IT сот деген біз бізде өзімізде сондай бағдарлама бар, сондай бағыт бар. Енді онлайн сот мәжілісі деген бізде түсінік пайда болды. Ол карантиннің кезінде ең біз басында бізде енгізілді, алайда ол біздің процестік кодекстерде жоқ. А қазіргі таңда процестік кодекстерге де өзгерістер енгізіліп, онлайн сот отырыстары біздің өмірімізге жақсылап еніп алды да, былайша қазақша тілімен айтсақ, шыққысы жоқ. Бізде оларды шыққанын қаламаймыз. Осы тұрғыда Роза Нұрболатқызы айтып өтіңізші, онлайн сот отырысының артықшылығы қандай, айырмашылығы офлайннан? Бұл жерде біріншіден тараптардың сот ғимаратына келіп уақыттарын босқа өткізбейді. Соттың мысалы өтетін уақытын мысалы олар кешікпей уақытылы басталуын. На ең тиімді несі, ең сот мәжілісінің уақытылы басталуы бұл жерде. Сосын бұл жерде тоқтала кететін болсақ, бір артықшылығы мысалы шалғайда жатқан адамдарға қаражат жағынан үнемдеуге ең тиімдісі. Көп несі бар. Мысалы заңгерлердің бірнеше іске қатысады бұл жерде. Олардың мысалы бірнеше сотқа қатысады. Бір күнде республиканың бүкіл аймағындағы сот процестеріне қатысып үлгереді. Мысалы ол ең тиімді онлайн дейтін онлайн процесс өту, бұл ең тиімді. Біздер үшін де тиімді деп ойлаймын. Сіздерге де ыңғайлы хатшыларға да. Ерсін алып қосарыңыз бар ма? Осы онлайнның жетістігін де жалпы мына қоғамның қажеттілігінен туындаған бір сот саласындағы жағдай деп алсақ болады. Карантиннің кезінде бұл дендеп енді. Өзіңіз айтпақшы, ол қазіргіше біздің сот жүйесінен кететін түрі жоқ. Себебі оны тараптардың өздері де мақұлдап отыр, оның тиімділігін көріп отыр. Қазіргі таңда Мұнайлы аудандық сотында мысалға алып қарайтын болсақ, апелляциялық шағым келіп түссе, ол үшін облыстың орталығына бармайды. Ұялы телефондар арқылы WhatsApp желісі, Zoom дейтін программалары бар, TrueComp мемлекеттік органдардың қолданатыны, осы бағдарламалар арқылы кез келген апелляциялық, кассациялық сатыдағы соттарға да қатыса алады. Бұл өте ыңғайлы,
бір орайы табылған жұмыс болды деп есептеймін. Енді осы жерде жалпы жаста болса бас болып жүрсіздер, біраз адамдарға сіздерде де сот, енді былай ғой, бізде қалай өмірде адамдар қайда жұмыс жасайсың деп сұраса, сіз сот хатшысымын десеңіздер, оларша ол сотта жасайды, бәрін білет деп қарайды ғой адамдар. Енді мынаны айтыңызшы, енді біздің өзіміздің сөздің басында таныстырған да сіздерді біздің шәкірттеріміз деп таныстырдық. Себебі әрқайсыңызбен мен өзім де жеке жұмыс жасағанмын, хатшы болғансыздар мен де. Жалпы хатшылық жұмыс сіздерге көп азық берді ма? Беріп жүр ме? Және де екеуіңізге де бірдей сұрақ қойғым келеді. Енді Роза қыз бала болғаннан кейін бірінші жауап берер. Екеуіңізге де жұмыс өтіліңіз біршама. Неге судья болмай жүрсіздер? Сіздің қатарыңыздан судьялар шығып жатыр қазіргі таңда. Мен ойлаймын, енді судья болу үшін ең алдымен адам әрине сана сезімі дайын болу керек. Адам сана сезімсіз білімнің құны жоқ деп айтылған ғой ұлы философтар. Әрине білім, бірақ білімнен бұрын сана сезім адам дайын болу керек. Дайын болмай жүрсіздер ма психологиялық тұрғыдан? Роза, не айтасыз? Өте орынды сұрақ. Біз енді күнделікті, мысалы, судьялық қызметтің үлкен жауапкершілікті қажет ететіндігін күнделікті күн сайын көріп отырғасын, жаңағы сырт көзге оңай көрінгенмен, жаңағы ақ пен қараны ажырату, бұл жерде жаңа айтады, тура биде туған жоқ, туғанда үйде иман жоқ деп, туралықтан танбай, әділдіктің туын жықпай, сот шешімін шығару оңай жұмыс емес. Себебі әр шығарылған шешімнің аржағында адамның тағдыры жатыр. Сондықтан мен әлі тәжірибемді шыңдаудамын деп ойлаймын. Енді судьялық қызметке келуім болашақтың еншісінде деп ойлаймын. Дұрыс, өте дұрыс. Ерсін, өзіңіз қалай жауап берер едіңіз? Қазіргі таңда енді судьялыққа қойылатын талаптар өте жоғары. Оны жауапкершілікпен сезінеміз. Және оның жұмысының да өте ауыр екендігін білеміз. Сондықтан оны қазіргі таңда дайындалу үстіндеміз. Әрине оған дайындалып та жатырмыз. Ара тұра шыны керек, барып тестті де тапсырып көріп жатырмыз. Қазіргі таңда судьялыққа жететін әлде болса білімді алуды қажет екендігін көріп жүрміз практика барысында да. Сондықтан әрине сот саласын таңдағасын, кез келген солдаттың ең басты арманы генерал болу болса да, кез келген заңгердің арман мақсаты билік айтып төрелік ету, әділ шешім шығару деп есептеймін өз басым. Және де мен де сол юристердің қатарындамын, бірім солай өзімді тәрбиелеудемін, әрі соған сол бағытта жұмыс жасап келе жатырмын деймін. Бұйырса болашақта әлі де тапсырамын. Сізде де болашақтың еншісіне қалдырып отырсыздар ғой. Әрине, мен сіздердің үкілі үміттеріңіз ақталатына сенімі мол. Себебі мақтанып, осы біздің шәкіртіміз деп айтатын біздің хатшыларымыздың бірі сіздер, бірегейсіздер. Болашаққа үмітпен қарап, сол әрқашанда ата-ананың үмітін, халқыңның үмітін, ұстаздардың үмітін ақтау керек. Сондықтан әлі алда жассыздар. Жалпы енді Мұнайлы аудандық сотына ерсін өзіңізді үлкен қызметке қазіргі таңда жіберіп отыр, кеңсе басқарып отырсыз. Мұнайлы біздің үлкен соттарымыздың бірі, құрамы көп, судьясы баршылық, ол жерде ұжым да үлкен. Сондықтан жалпы Мұнайлы аудандық сотының тарихына үңіліп қарадыңыз ба? Қашан ашылған екен? Жалпы осы коллективті ауызбіршілікке шақыру жолында жұмысты бірыңғайландыру мақсатында өзіңіздің қағидаттарыңыз, ұстанымыңыз қандай? Осы Мұнайлы аудандық соты еліміз тәуелсіздік алғалы ең алғашқы құрылған аудандардың бірі болып саналады. 2007 жылы президент жарлығымен құрылған аудан болып табылады. Сол жылы әрине сотта құрылды. Ең алғашқы төрағасы Мұрат Ескендірұлы Әубәкіров, қазіргі таңда әрине облыс сотының судьясы. Осыдан кейін де төрағалар тағайындалды. Бауыржан Жаумұтбайұлы, қазіргі бұрынғы төрағалар Алдабергенов Марат Сесенбаевич, одан кейінгі қазір төртінші төрағасы Наурызбаев Серік Тияханұлыдың басқаруында қазіргі таңда төрағалық қызметті атқарып келуде.
әрине маған сондай үлкен жауапкершілік берілді. Бұл ұжымды қазіргі таңда бұл аудан негізі үлкен аудан. Үлкен дегеніміз халық санының өте көп үлкен шоғырланған аудан болып табылады. Жаңаөзен қаласынан да көп. Әрине, 2019 жылғы мәліметтерге қарайтын болсақ, ауданның халқының саны 180 мыңнан астам. Ал Жаңаөзен қаласында 160 мыңнан астам болған. Ал нақты тұратын азаматтар саны, бұл әрине Ақтау қаласына жақын орналасқандықтан, әрі алыс шетелдерден келіп тұрақтайтын да азаматтардың саны көп. Нақты қазір тұрып жатқан мәліметтер 200 мыңнан аса адам тұрады деп есептелінеді осы ауданда. Осы адамдарға байланысты, көп шоғырлануына байланысты әрине дауларда бұл жерде өте көп. Бұл жерде азаматтық, әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерде, қылмыстық істерде және жаңадан ашылған АППК деп жатамыз, ол санаттағы істерде бұл аудандық сотта қаралады. Енді осы жерде бір тоқталатыным, қазіргі таңда бізде 7 судья штат саны, ал мамандар саны 13 деп есептеледі. Бұл бір қарағанда мамандар санының көп деп айта алмаймыз, себебі сонша мың халыққа қызмет ететін сотта. Оны да әлде қарастыру керек деп есептеймін, себебі 2007 жылғы мүмкін көзқараспен қалыптасқан сияқты, себебі Жаңаөзен қалалық сотындағы мамандар санында көптігі себебі осындай айырмашылықтар болар. Бұл да бір назар аударатын жағдай. Сонымен бірге енді қазір мұнайлы аудандық сотына көптеп кеңсеге тіркелетін істер жөнінде айтып өткім келіп отыр. Қазіргі таңда әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер бойынша бізде енді шетел азаматтары деп айтып өттім ғой, 517-ші баппенен әкімшілік құқық бұзушылық туралы, яғни шетел немесе азаматтық жоқ адамдардың Қазақстан аумағына еніп және заңсыз жұмыстарды атқарып өз елдеріне уақытылы көрсетілген уақытта шықпауы, осы салада көптеген әкімшілік құқық бұзушылықтар бұзылады. Сонымен қатар ең бастысы, бүгінгі күні әкімшілік құқық бұзушы осы 5 айдың есепке қарайтын болсақ 840 іс түскен. 840 әкімшілік құқық бұзушылық туралы іскен. Басым көпшілігі 610 әкімшілік құқық бұзушылық туралы баптың 610-шы бабы, яғни жол көлік оқиғасы көптеп тіркеледі. Одан кейінгі үшінші орында айтсақ болады, үшінші неде 608, яғни ішкілікті күйде мас күйінде көлік құралын басқару. Азаматтық істер бойынша айтатын болсам, азаматтық істерде көптеп түседі. Әрине неке және отбасы қатынастарынан туындайтын даулар көп түседі. Неке бұзу, алимент, сосын қарыз ақша өндіру туралы істер келіп түседі біздің кеңсе. Бұның барлығы да талап арыздар кеңседен басталады. Кеңсенің мамандары тіркеп, олар істер автоматты түрде сот жүйесінде қолданатын бағдарлама арқылы бөлінеді, яғни оны кімге түсетінін ешкім де біле алмайды, арыз тіркелген бойда автоматты түрде бөлініп отырады. Дұрыс. Рахмет. Енді Роза Нұрболатқызы, жаңа айттыңыз ғой, 15 жыл бойы облыстық сотта жұмыс жасап келемін деп. Жалпы бұрынғы жылдармен салыстырғанда қазіргі жылдарда сот хатшысының жұмысы жеңілдеді ме? Қалай ойлайсыз? Иә. 2007 жылы жұмысқа келгеннен бастап айтатын болсам, 2007 жылы хатшылыққа келгенде мысалға алатын болсақ, сот хатшылары шақырту қағазын өзіміз үйлерді аралап таратушы едік. Сот хаттамасын қолмен жазушы едік. Ал қазір бұның бәрі де уже қазір бұның бәрі де қолданыста жоқ. Қазіргі заманауи технологиялардың қолдану арқылы қазір бәрі SMS хабарламалар жолданады. Қазір дыбыс бейне жазба жазылу арқылы хаттама, қысқаша хаттама жасақталады. Бұның бәрі хатшыға жеңілдетілді деп ойлаймын. Жеңілдетілді. Бірталайға жеңілдетілді. Енді өздеріңіз судьямен іс қарап, сіз басынан істі жаңағы келіп апелляциялық, енді сіз қазір апелляциялық сатыдасыз ғой. Апелляциялық шағыммен келген күннен бастап, судьяға іс бөлінгеннен бастап, сол даярлау істі апелляциялық сатыда қарау әрекеттерін жүргізгеннен бастап, істерге қызығушылықтан оқып, танысып, сот шешімдерімен алдын ала осы шешім күшінде қала ма, не жойыла ма деген өзіңіз пікір жасап отырасыз ба іштей? Иә, қызығушылық болады. Оқып енді танысамыз ғой бірінші. Біз апарған кезде судьяларға бөліп тастаған уақытта мен өзім айтып тұрамын, қандай неде келіп тұрғаны, қандай не бойынша келгенін. Ішін бәрін тексер, себебі мен қай тараптың шағымы бойынша, қай тараптың шағымы, бұл мен себебі судьяға барғанда мен дайын тұруым керекпін, алдында уже бәрін айтып беруім керекпін.
қандай немен келді, бәрін түгілдей. Сол себепті өзімде қызығушылығым бар, оқиым, танысам. Енді болашақта судья болам деген үмітпен, оның бәрі де керек. Ойларыңыз, жорамалдарыңыз, судьялардың алқаның шешкен шешіммен сәйкес келіп жата ма? Келіп жатады. Қуанасыз ба сол кезде? Қуанамыз, иә, ол кезде. Ұстазым деп кімді айта аласыз судьяларды? Ең бірінші ұстазым Руслан Секенш Кабиев судьям. Қазір ол кісі бар ғой, отставкаға шықса да, доғарыста, бірақ бізде қызметте. Ең бірінші болған сол судьям менің. Содан кейін жай менің судьяларыма ауыса берді ғой енді қазір дейтін. Бірақ нақты өзіңізді сол ең бірінші қызметке келген кезде сол кісі болды. Дұрыс. Ал ерсін, сіз ұстазым деп кім судьяны айта аласыз сот жүйесіндегі? Сот жүйесінде әрине ол сол келгеннен бастап Айжан Ачыбаевна дейтін қазір облыс сотының судьясы. Обаева Айжан Ачыбаевна. Айжан Ачыбаевна. Ол өте еңбек өтілі жоғары. Сол кісіні өзімнің ұстазым деп айта аламын. Және өзіңізді осы сот саласына келгеннен бастап танимыз. Сіздерге қарап бой түзейміз. Сіздерге қарап өзімізді мотивация береміз. Осыл кісілерде болу керек деп. Арттарыңыздан еріп келе жатқан жайымыз. Рахмет, үлкен рахмет, құрметті студия қонақтары. Мен сөзімнің арасында да айттым ғой, біз үмітіміз бар, сіздерде бізде жастар үмітіміз, біздің соңымыздан қуып, жаңағы жас өспей ме деген сөз бар ғой, көкейді теспей ме деп, сондықтан сіздер өсіп, бізде ешкімде өмірлік емес, бұл өмірде ауыспалы, барлығы да ауыспалы, барлығы да уақытша. Сондықтан мен өзіміздің артымыздан осында шәкірттеріміздің өсіп келе жатырған мақтан тұтамын, әрқашанда жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін, абыроймен қызмет атқарып, біздің осы мақтанышпен келесі жылы осындай уақытта, міне менің бүгінгі таңда қос шәкіртім, қос судья болып жатыр, қос қанатымыз болып жатыр деген күнге жетейік, сол күндерге тек жетіп, сондай бір-бірімізді тек осы жаңа Қазақстан құрудағы қадамдарымыз біздің сәтті болсын деп тілеймін. Құрметті студия қонақтары, жалпы бүгінгі келген қонақтарымыз бұл біздің жаңа Қазақстанның жастары, жастарының үні деп біліңіздер дегім келеді. Себебі сот саласында қызмет әрине судья болып, тек сот саласында жүрген азаматтарғана емес, сонымен қатар басқа салада да қызмет жасап жүрген заңгерлер келе алады. Алайда мен ойлаймын, сот саласында жүрген қызметкерлер, осы сот мәжілісінің хатшысы болып қызмет бастаған осы біздің өзіміздің мамандарымыз, олар біздің қызметтің қызығын да, ауыртпалығын да, осы шешім шығарғандағы біздің тараптарға шешімдерімізді түсіндіріп, олар түсініп кетсе алатын біздің жаңағы көңіліміздің ләзәтін де түсінетін өзіміздің қасымызда хатшыларымыз. Сондықтан бұл салаға келгенде мен жұмысқа шақырамын осы заңгерлерді. Қазіргі таңда осы біздерде институтты бітіріп, жас мамандар көптеп түлектер шығып жатыр. Сондықтан бізге қызметке келіңіздер сот саласына. Бұл жерде үлкен шыңдалып мамандықтың өздеріңіздің армандарыңызға жететініне мен толық сенім мол. Келесі кездескенше күн жақсы болғай.